таң ұйқыснан енді оянып жатқан біздің көрермендеріміз болса сіздерге тағы да қайырлы таң дейміз бүгін бізде қонақта біздің осы қазақи қолөнерді дәріптеп жүрген ә, дарабоз ұлттық қорының негізін қалаушы және құрылтайшысы жақыпова семгүл ханым келіп отыр қош келдіңіз енді бұл ұлттық құндылығымыз ұлттық ыыы ә... қандай болсын мысалы қолөнер болсын жаңағы өнеріміз болсын осылай дамып келе жатыр ғой қазіргі уақытта да сол ыы әрқашан да осылай дами берсін осындай жастарымыз да қызығушылық танытып ары қарай жүре берейік ханым таңды кәдімгідей тілекпен бастады ғой иә енді жалпы сізге қояр алғашқы сұрағым осы дарабоз ұлттық қорының нақты мақсаты қандай нақты бағыты қандай соны атап өтсеңіз біздің нақты бағытымыз қазіргі уақытта осылай көрінбей жүрген сыртта қалған қолөнершілерді дамыту солардың бөнэрлэрэн пашэтып чыгаруу сонымен қатар қазір шәкірттеріміз бар сол шәкірттерімізді қазіргі заманға байланысты тегін қазір мастер класстар өткізеді ғой бағасы да шырқап тұр сондықтан да біз тегін сол жаңағы жастарымызды осылай қызығушылық танытып қазір барлығы ғаламторға беріліп кетті сол ғаламтордан кішкене алыстату мақсатында қазір осындай қазір жастарымызды тәрбиелеп өнерге қол өнерге үйретіп жатырмыз оның ішінде енді алла қаласа алда уақытта енді құр ғана осы қолөнерге ұстанып қалмай әрі қарай мысалы салт дәстүріміз санамызды ояту мақсатында ә, айты айтыс деген сияқты жаңағы суырып салма деген жаңағы өздері өлең шығаратын балалар да шығып жатыр арамызда кейде әлгі іс отырған кезде мен солай айта аламын ғой мен папам солай болған анам солай болған деп айтып жатады енді ол үшін біз қуанамыз әрине сондықтан да сол балаларды ары қарай дамытып ә, соны жетелеп біздің ерте замандағы ата бабамыздың осы уақытқа келген осы уақытқа дейін қандай осы барлығын өнермен бастағандығын көрсету мхм тамаша керемет Ұғы. енді мынау ұйымда жалпы қанша адам қызмет қылады енді қазір бізде өзі нақты жұмыс істеп жүрген адамдар елуден асады а былай жүз адам жүз толып қалды енді жиырма жеті жиырма бар әлі де келіп жатыр сол мынау алдағы уақытта кішкене үлкен қайырымдылық іс шарамыз бар сол іс шарадан кейін о балаларды нақты белгілеп сол балаларды ары қарай дамытып үйрету бұл жерде біз құр ә, жана қолөнер емес ол жерде қолдан балы дейді сол жерде қылышбек аға деген кісі бар ағатай ол кісі ыыы экспо екі мың он жетінің күміс жүлдегері қазір домбыра істеуді үйретіп жатыр ыыы жаңағы ұршықты істеп беріп үйретіп жатыр бізге ұршықтың тарихын білуіміз керек қой енді біз қазақ болғаннан кейін сол ұршықша иіріліп отырсын деп сол ұршықтан бастадық мхм қол мынау қолөнерден бөлек өздеріңіз осы іс шара ұйымдастыруға да көшіп жатсыздар ғой енді осы жақында өздеріңіздің ашылу салтанаттарыңыз өтеді деп естіп жатырмын сол туралы айтып біздің көрермендерімізді шақырып қойсаңыз да болады мм болады деді ме енді алла қаласа осындай енді бұл мақсатымыз жаңағы жариялап қайтсе де бір халықтың қалтасын қағу емес қолөнерді қайда болса да өте биік бағалаған осы Ө, неде өзбекстанда болды фестиваль сол кезде тағы да біздің бір қолөнершіміз барды апай ол кісіні мен былай телефон арқылы біледі екенмін бірақ көрмеген адам ол кісі тура сүйсіндіріп айтып отыр қазақтың қай қай несі болсын ұм, апарған затымның ештеңесі де қалмай қалды деп тұр ғой жаңағы балалардың істегеніне бұл жерде қызығушылық өте көп танытады сондықтан да алла қаласа осы 22 қазанда майқұдық мәдениет үйінде сағат 12-де ашылу салтанатымыз болады қайырымдылық концертіміз болады оған астанадан алматыдан өзімізді демеп жүрген бауырларымыз ағаларымыз әпкелеріміз келеді блогерлар келеді танымал әншілер келеді деп отырмыз танымал танымал әншілер келеді ақындар келеді деп отырмыз тамаша енді мынау қолөнер таныстырып өтсеңіз мынау мынау мәсі ә, мәсі болғанда бұл қысқаша қазір чешки деп айтады ғой yeah. бұны оңғар деген қолөнерші құрдасымыз mm -hmm. өзі бәрі аса қатты ә, жастары немес, емес ең үлкен әжеміз жетпіс жаста ол жаңа жаңағы бисермен тоқиды ол кісінің қолөнер бұйымдары өтіп кетті кеше сондықтан да әкеле алмадық енді ол жерде барлығымыз бірігіп бірге көтерген жүк жеңіл дейді ғой сол бірігіп міне осындай ә, заттар тігіледі мына жерде қарап тұрсаңыздар қойдың ә, с, не мынау таза былғары ішінде қо, қара қойдың меранос қойдың Үм, несі терісі жақсы енді қаншадан деп отырсыздар енді қақсы? бұның бағасы қол жетімді баға ішіне жазып қойыпты ғой егер алатын болса к көп киеді бұны <coughs> киіс көп береді бұндай етіктер болған 18 мыңнан етіктер ө, олар өтік бітті, етіктер етік е, да, апасына, ө, өтіп кетті етік те тігеді ол жалпы сапасына сапасына мен осы қай қолөнерші болсын қай не болсын м айтып отырам сапасына үлкен мән беріп отырамын өйткені өзім сол кезде енді уақытым болған кезде жасайымда айымда бірге а былай ол кісілер уже біліп мен басында сол бәріміз біріккен бетте ол кісілерге сапасына мән беріңіздер ыыы ә, количествосының жоқ не санының керек жоқ сапасына мән деп сол сапасына мән беріп қазір і енді шүкір yeah. астанаға да елорда жәрмеңкесіне де барып келдік шәкірттерді mm -hmm. да апарып келдік олар да мақтаныш қой мектепке барып біз астанаға бардық астана әкімінен ыыы алғыс деп қуанып mm -hmm. сөйтіп жатыр қызығушылық тамаша ә, енді сіз осы ұлттық қорды құрмай тұрып енді негізін қалаушы деп жаңа таныстырып өттік немен айналыстыңыздар жалпы сіздің қол астыңыздағы енді сіздің демей ақ қояйын осы ұлттық қордағы ә, қол қолөнершілер бұған дейін немен айналысқан кейін қандай мақсатта құрылған дегенім ғой енді бұған дейін өмірдің тауқыметін көп көрдік шыны керек оны жасыратын жоқ содан өзім ерікті болып жұмыс дедім. ерікті болып жұмыс істеп жүрген кезде өзі әжемізден дарыған бұл нағаш әжеміз осылай қолөнер болған ақын болған ә, танымал кісілер болған кезінде енді сол сол кісілерден дарыған деп ойлаймын қазіргі уақытта енді қолөнерді қолға алған себебім ә, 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 адам ойға батып кетіп сөйтіп неткен кезде өзіңіз бір оюды аласыз да соны бұл жәнәте қарап тұрсаңыздар жұмыс ә, істеген кезде бір ақ рет ә, туынды деп айтатын себебі сол өйткені ойыңызға келгенді Ө, мысалы ақындар ойына келгенді қағаз бетіне түсіреді ғой сол сияқты біз ойға келгенді осылай уже ойлап отырасыз да соны Ө, матаға түсіріп соны тігеміз енді Ө, осының барлығы жаңағы оюды қарап тұрсақ ыы ә, алпыс тамыр бар ғой адамда сол алпыс екі тамыр сияқты ойуда да ә, бұрғалаңдаған деп жатады сол оюды да оюды да түсіріп жатқан кезде ә, елестетесіз мысалы өмірімнің қандай болғаны өмірімнің сондай неткені оны өткенде германиядан бір кісіге алып кетті сол бір туындым болған негізі оны сатпаймын деген, ол кісі қызығып, қызығып беріңші беріңізші беріңізші деп алып кетті қанша болса да аламын деді ма сізге бізде қазір бір өкініштісі қарап тұрса шет елден келген адамдар қолөнерді бағалай білет біз ға. соған қуанамыз ал мысалы ел ордамызға барып сол кезде осылай жәрмеңке жәрмеңкеге барған кезде көбіне бағаламайды е мындай ма деп өтіп кетеді mm -hmm. а қарап тұрсаңыз жаңағы ағаштан жонып жасау мынаны да былай қарап отырса е мынау мәсі мә дей салады оның барлығын келтіру размерларына келтіру және де қазір адамдарды білесіздер кішкене не болып қалса ой сапасы жоқ екен былай жоқ екен деп айтады және де тэ сондай туындымен келген ал мендегі қазіргі адамдар жұмыс атқан әр салада ішінде мұғалім болған кісілер де бар мұғалім болып осыған кетіп қағандар, сол өткенде күліт төрт ай болды мен сізбен жұмыс істегелі мұғалімдіктен шығып анау ойымызды ары қарай дамытып ойымыздағыны шығару мақсатында маған осы ой өрнек қызықтырды деп сол қазір өзі осы қолөнермен айналысып отырқан кісі де бар бұл жерде үйде отырған көбіне үйде отырған көрінбей қалған азаматтар мен азаматшалар мхм ыыы ә, мебельмен де айналысатын кісілер бар жанағы экспоға ә, апарған кезінде сондай нұрғалам деген мырза бар оңғар деген мырза бар осылай жанағы мәсі етік белдік белбеу дегендерді қалай заказ бересіз солай әшекейлеп әрлеп оюлап жасап береді мхенді а ұлттық қорын адамдар енді енді танытып келе жатыр ғой енді бірақ одан әрмен таныту мақсатында жалпы ұлттық құндылықтарымызды ә, тек қазақтарға ғана емес басқа шетелдерге де дамытуға қандай жоспарлар қандай ы ә, жалпы мақсаттарыңыз бар біз енді алла қаласа негізі индияға шақырту алғанбыз төрт қолөнерші деп енді соған дайындалу үстіндеміз қазіргі уақытта енді ол қалай болатыны білмейміз енді қазір ыы ұш шығуда солай не болып тұр ғой енді ары қарай дамытып шетелдерге көрсету жаңағы саран қаласында біздің бір қолөнершіміз тұрады өзімнің құрбым болып келет ол кісіге саран қаласы орыс жері болғанмен неміс жері болғанымен ол кісі тігіп үлгермейді жаңағы ол кісі жаңағы ою өрнекті бәрін қолмен өзі кестелейді кестелеу деген ө, ә. бар ғой сол кестелеп ол кісі соның бәрін істейді сонда айтып отырады ой үлгере алмай жатырмын деп осы жолы тағы да Ы, не италиядан келді деді ғой деймін mm -hmm. сама неге а ол нені шайды а түркиядан mm -hmm. шайды бықтырып ішеді екен ғой ол mm -hmm. шөптерді mm -hmm. соған осындай фетрдан әдемілеп күйгіз үйдің несін келтіріп патшаның патшаның бас киімі сияқты қылып келтіріп істеп берді енді hmm. ол кісі айтып жатыр үстінен қосып та берді қуанып ватырмын деп сөйтіп жатыр үндістанға <coughs> сапарларыңыз сәтті болсын енді л жақтың қыздарына мына жаққа бір шүберек тігіп бересіздер ғой енді мынау <coughs> дарабозға мүше боламын деген жандар болса дарабозға барып өздеріңізге шәкірт боламын деген жандар болса жалпы осы қазақтың ұлттық құндылықтарына үлес қосамын деген жандар болса сіздерге кімге барып Ә, жалпы қабылданса болады кімге барып танысса болады өздеріңізбен енді yeah. мынау қазіргі уақытта рахмет айтамыз осыны қолдап әлихан бөкейхан әкімшілігі қолдап бізге қазір жаңа майқұдық мәдениет сарайынан ә, кабинет берді сол кабинетте отырамыз 304-ші кабинет ә, егер келемін қолдау көрсетемін оқимын үйренемін десе есігіміз ашық телефон нөмерін осы жерден алса болады сол майқұдық мәдениет сарайынан келсе табады бізді мхм жақсы әсемгүл ханым бізге қонақ болып келгеніңізге сізге көп көп рахмет таңғы ұйқыңызды бөліп осындай ұлттық құндылықтарды дәріптеп ерінбей бізге арқалап әкелгеніңіз үшін қолөнердің жасапсыз ақ қарасын сіздерді қалай адам мақтамасын халықаралық деңгейге жетіңіздер ешқашан да тоқтамасын деп қояйын сосын ынау айтыс ұйымдастырамын дедіңіз ғойарз <сес> әмин әмин иә <сес> жақсы <сес> <сес> тамаша құрметті көрермендер бізде алда айтылар көптеген пайдалы ақпараттарымыз бар сол себепті бізден алыстамаңыздар